Әзербайжан мен Армения шекарасында армян тарапы бастаған атыстан әзербайжандық бір жауынгердің жарақат алғаны белгілі болды. Қазір ол ауруханада жатыр екен. Бұл туралы Әзербайжан қорғаныс министрлігінің баспасөз қызметі хабарлайды. Аталған ведомство келтірген мәліметке сәйкес, армян тарапы Нахичеван автономиялық республикасы аудандарының біріне қарай оқ жаудырған. Айта кетейік, бұған дейін осы атыстан бір армян сарбазының көз жұмғаны хабарланған еді. Армения қорғаныс министрлігінің дерегінше, Әзербайжанның қарулы күштері шекарада инженерлік техниканы қолданып, бекіністер салмақ болған. Армян тарапы мұны тоқтатпақ болды. Бірақ Әзербайжан жасақтары армян әскеріне атыс ашқан дейді Арменияның қорғаныс министрлігі. Елімізде ауыл әкімдерін сайлау процесінің өтуіне санаулы күн қалды. Тәуелсіз Қазақстан тарихында бірінші рет қолға алынып отырған бастама батыс мемлекеттерінде қалай жолға қойылған. Лондондағы тілшіміз Ғалымжан Қараманұлы бірнеше рет реформалаудан өткен Англия әкімдерін сайлау процесі туралы баяндап бермек. Англияда қалалар мен ауылды аймақтарға екі бірдей мэр басшылық етеді. Біріншісін мэр немесе кеңес төрағасы деп атайды. Олар бір округте жылына бір рет сайланса, екіншісінде тағайындалады. Арнайы кеңес мұндай шешімді ішкі жарлыққа қарай қабылдайды. Мэр негізінен салтанатты шараларға қатысып, жиналыстардың күн тәртібін белгілейді. Бірақ кеңес жұмысына қатысты қандай да бір шешім қабылдай алмайды. Яғни нақты өкілеттігі жоқ. Мұндай мэрлер көбіне қоқыс жинау, оны қайта өңдеу, үй салығын жинау, тұрғын үй коммуналдық шаруашылығына қатысты жұмыстарға жауапты. Лондон қаласы инфрақұрылымның негізі викториан дәуірінде 19-шы ғасырда қаланған. Оларды жетілдіру үшін біраз еңбектену керек. Су және көгілдір отын құбырларын жаңарту қажет. Тұрғындар үй салығына, паркингке ақша төлейді. Үкіметтен бөлінген қаражат бар. Солардың есебінен осы жұмыстарды жүргіземіз. Джерард Харгривс 160 мыңға жуық халқы бар Лондонға қарасты Кенсингтон және Челси округының басшысы. Мэр болып биыл екінші рет сайланып отыр. Бұған дейін ол округ әкімшілігінің жоспарлау, көлік және мәдениет салаларына жауапты комитеттерде жұмыс істеген. Қазір үкіметте жергілікті атқарушы органдарда қаржыдан қиналып жатыр. Бүгінгідей ауыр кезеңде бюджет қаражатын дұрыс жұмсай білуіміз керек. Мысалы, қазір Кенсингтон және Челси округінде жердің астына жоғары жылдамдықты интернет сымдары тартылып жатыр. Бұл бизнес үшін де, жеке үйлер үшін де маңызды. Халықтың өмірін жақсарту үшін қолдан келгеннің бәрін жасауымыз қажет. Елді мекенді екі мэр басқарады дедік қой. Солардың екіншісін халық сайлайды. Оларға қаланың немесе округтың бюджетіне тікелей басшылық ету, жылдық жоспарды өздігінше құру құқығы берілген. Үміткерлер сайлауға партия атынан қатысып, немесе өзін-өзі ұсына алады. 4 жылға сайланған мэрлердің бюджетті қалай игеріп жатқаны туралы ақпаратты ресми сайттан табуға болады. 500 стерлинг фунтынан, яғни 300 мың теңгеден жоғары сомаға сатып алынған тауарлары және пайдаланған қызметтері туралы мәліметтер міндетті түрде осында жариялануы тиіс. Британиялық саясаткерлер мэрлердің жұмысына қатысты жылдар бойы жинақтаған мол тәжірибесімен бөлісуге дайын. Қазақстанда ауыл әкімдерінің сайлауы өткеннен кейін екі елдің мэрлері кездесіп тәжірибе алмасса, құбақ болар еді деп ойлаймын. Бұл қос тараптың қаржылай және мәдени байланыстарын нығайтуға ықпал етер еді. Мэрлерді кәмелет жасқа толған және сол ауданда тұратын кез келген азамат сайлай алады. Ол үшін дауыс беруші ретінде онлайн тіркелуі керек. Сайлаушының учаскеге барып немесе пошта арқылы дауыс беру құқығы бар. Бұдан бөлек сенім хат арқылы да сайлауға қатысу мүмкіндігі қарастырылған. Ғалымжан Қараманұлы, Ұлыбритания, Лондон, арнайы хабар 24 үшін. Шығыс Қазақстан облысы Шемонайха қаласындағы 400-ге жуық үйге ауызсу берілді. Тұрғындар бірнеше күннен бері әлеуметтік желіге жазып шағымданған еді. Біздің тілшілеріміз де мәселенің мән-жайын білуге тырысты. Белгілі болғанда, железнодорожная көшесіне тартылған 100 метр құбырды ауыстыру жұмысы 5 күнге созылған. Тозығы жеткен желі өзеннен өтетін болғандықтан жұмыс қиындапты. Әкімдік бұл туралы алдын ала ескерттік деп отыр. Жергілікті газет пен сайттардан хабарландыру жарияланғандарында айтады, ауызсуды көлікпен тасымалдауды ұйымдастырылды. Үйлерге су берілгенмен бұл жұмыстар әзір бітпейтін сияқты. Себебі қазылған жерлерде жер асты сулары көтеріліп, сорғызу жұмыстары жүріп жатыр. Кеше кешкісін сағат 8-лерде су берді. Қазір үйіміздегі құбырдан таза су ағып тұр. 5 күн тіршілік нәрі болмаған кезде қажет болған үйлерге тасымалмен әкеліп тұрды. Алайда менің үйімде кәдімгі құдықта бар. Суды уақытша содан ала тұрдық. Адамдарға ауыз суды жеткізіп отырдық. Күнделікті тапсырыс бойынша. Бірақ халық саны көп болғанымен және абоненттер саны 397 болды. Күнде барлығына үлгермедік, ол рас. Бірақ барлығын сумен қамтамасыз еттік, су жеткізіп отырдық ауыз суды. Бұл жұмыс бітті, толық сумен қамтылды. Елдегі суару желілерінің тең жартысы көңіл көншітерлік жағдайда емес. Бұл туралы экология, геология және табиғи ресурстар министрі Мағзұм Мырзағалиев айтты. Оның сөзіне сүйенсек, республикалық меншікте жалпы ұзындығы 21,5 мың шақырымды құрайтын 3 мыңнан астам суару желісі бар. Оның ішінде шамамен 12 мың километрінің жағдайы нашар. Осының кесірінен фермерлерге су жеткізу кезінде кедергі мен шығын көп. Көрші елдердегі су қоймалардың жұмыс кестесін бекіту бойынша сөздер өтті. Ал трансшекаралық өзендері тәуелділігінен арылу үшін су арналарын цифрландыру жұмыстары жүргізілді. Былтыр Түркістан облысы Мақтарал ауданында ұзындығы 12 шақырымға тең КА-19 магистральды каналын цифрландыру бойынша пилоттық жоба іске асырылды. Осы арқылы суару қоймасының 45%-ке көп жұмсалатыны анықталған. Биыл 16 арнаны цифрландыру көзделіп отыр. Алдағы 5 жыл ішінде ұзындығы 3000 шақырымнан астам 212 арнаны цифрландыру жоспарда бар. Бұл көп көлемде су үнемдеуге мүмкіндік бермек. Фермерлерді сумен қамтамасыз ету мақсатында біз келесі жұмыстарды жүргіземіз. Бірінші, бұл көрші елдермен қарым-қатынас. Сырдария өзені бойынша біз Қырғыз елімен қосымша су ағызу туралы келісімге келдік. Вегетация шыңында маусым, яғни маусым тамыз айларында Тоқтағұл су қоймасынан қосымша 330 миллион куб метр су ағызылады. Осындай су көлемін Өзбекстан аумағы арқылы өткізу туралы уағдаластыққа қол жеткізілді. Сондай-ақ тәжік және өзбек тараптарымен бірлесіп, осы жылғы 16-шы маусымда бахри-тоджек су қоймасының жұмыс режимін келісу бойынша маусым-тамыз кезеңіне арналған жұмыс кеңесінің хаттамасына да қол қойылды. Үндістанда жай түсіп, 70 адам ажал құшты. Жергілікті Индия Тудей сайтының хабарлауынша, құрбандардың жартысынан көбі Уттар-Прадеш штатында тіркелген. Сондай-ақ 23 адам Мадхья-Прадеш және қалған жетеуі Раджастан штаттарының тұрғындары. Елдің премьер-министрі көз жұмғандардың жақындарына әлеуметтік желіде көңіл айтты. Полиция марқұмдардың басым бөлігі жастар екенін алға тартады. Билік құрбандардың отбасыларына 500 мың рупийден өтемақы төлеуге уәде берді. Бұл біздің валютаға шаққан 2 800 000 теңгені құрайды. Ресми есепке сәйкес былтырғы 1 сәуірден биылғы 31 наурызына дейін найзағайдан 1619 тұрғын қайтыс болған. Хабарымыздың соңында еліміздегі ауа-райы жаңалықтарына тоқталсақ. Алдағы күндері жаңбыр мен найзағай күтілуде. Әсіресе елдің солтүстік бөлігінде құбылмалы ауа-райы сақталады. Шаңды дауыл басталуы да мүмкін. Синоптиктер мұндай болжамды 15 мен 17 шілдеге жасап отыр. Ауа температурасына келетін болсақ, республиканың солтүстігінде және солтүстік батысында түнде +6 градусқа дейін салқындауы мүмкін. Дәл сол белгіге дейін термометр бағаны еліміздің шығысында да төменде ықтимал. Күндізгі уақытта бұл өңірлерде +30 градусты көрсетеді, ал оңтүстік аймақтарда жылы күн райы сақталады деп күтілуде. Әзірге айтарымыз осы, келесі эфирде кездескенше арна қосулы болсын.